Ассалаумағалейкум көрермендер, бүгін бізде тағы бір түсірілім 30 миллионға дейінгі үйлерді қарастырып жатырмыз. Үйдің көше жақ беті, үйдің іш жағы, залы бар. 4 бөлмелі үй. Үй Алатау ауданында орналасқан, шаңырақ бірде, қызыл кірпішпен соғылған, 96 жылғы, 85 квадрат общий. Учаскесі 4 соток, шифер, газбен жабдықталған, септик. Осындай салған видеоларым ұнаса, комментарийға жазып кетіңіз, қай аудандан іздеп қарастырып сіздерге осылай көрсетіп беремін. Бұл крыша кезектегі 7 күннен кейін өшіп қалады или төменге қарай кетіп қалады. Сол себептен мен сіздерге салып берсем, сіздер постоянно осы уақытта көріп отырасыздар. Хозяин нөмірінің телефоны. Тағы да керек сұрақтарды осы хозяин нөмірге звондап, өздеріңіз толық ақпаратты біле аласыздар. Енді қай жерде орналасқан картасын сіздерге көрсетіп берейін. Картасы мынау Алатау ауданы, шаңырақта, оң жақта бірінші шаңырақ. Өтемісұлы деп тұр мына жағында, спорт школаның көшесіндегі центральный көше екен. Алпамыс Батыр көшесі. Сайда орналаспаған, соңғы көшесі Алпамыс Батыр деген, және Жанқожа Батыр, ол екінші шаңырақтың орталық көшесі.